саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Түркі халықтары тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы оғыздар және қарахандар мемлекеті. Осы орта ғасырлық оғыз және қарахандар мемлекеті тақырыбында біз осы екі мемлекеттің саяси тарихы, осы мемлекеттер туралы негізгі деректерге және мемлекеттің құрылымы және саяси тарихына қатысты маңызды мәселелерге тоқталатын боламыз. Естеріңізде болса, біз өткен сабақта бұған дейінгі, яғни түркі мемлекеттерін қарастырдық, яғни түркештер, ұйғырлар мемлекетін қарастырдық, одан кейін қарлық мемлекетін қарастырдық. Сол осылардан кейінгі осы аталған мемлекеттерден кейін тарих сахнасынан шыққан осы түркі мемлекеттері оғыздар және қарахандар еді. Алдарыңызда міне оғыздар мемлекетінің картасы беріліп тұр. Яғни орналасқан жеріне назар аударсақ, Каспий және Арал аралығы толықтай және оңтүстік қаласы, қазіргі Қызылорда территориясы, мінекей жаңа Атырау, Ақтөбе территориялары осылай оғыз мемлекетінің құрамына өткен. Батыс Қазақстанның біраз бөлігін алған. Енді осы оғыз мемлекетінің қалай тарих сахнасына көтерілді десек, яғни 9-шы ғасырдың бас кезінде оғыздардың көсемі жаңағы қарлықтармен, қимақтармен одақтасып, қанығар кеченек дейтін тайпалармен соғысады және соларды жеңеді де кесірдің төменгі жағымен Арал өңір далаларын басып алады. Сөйтіп 9-шы ғасырдың ортасында Сырдарияның орта және төменгі ағысында, сонымен қатар батыс Қазақстанды қосып алған үлкен территорияда оғыздардың мемлекеті құрылады. Осы арада бұлар хазарлармен одақ құрады, печенектерді жеңеді. Орал Еділ арасын, Орал өзенінен Еділ өзені аралығын өзінің қарамағына алды. Оғыздар бойынша деректерді айтатын болсақ, Аль-Марвази, Махмуд Қашғари оғыздардың құрамындағы ру тайпаларды атап өтеді. Олардың айтуынша тынық, баят, язғыр, емур, қарабұлақ, тутықа деген сияқты басты ірі тайпалар болған. Негізінен жалпы оғыздар екі фратриядан тұрып құрылған, екі бозу және шоқ деп аталған бөлімдерден тұрады. Осы хазарлармен келісімге келіп отырып печенектерді жеңгендігі туралы мына оғыз қаған дерегі бар ғой, балалар, ертегі оғызнама, иә сол оғызнамада айтылады. Онда мынадай дерек бар: Етел өзені деген бір өзен бар еді. Етел өзенінің жағасында Қаратау маңында ұрыс басталды. Ойқын ұрыс болды. Етел өзенінің суы 49 сынды жел болды делінеді. Яғни айтып отырған Етелі мында сол Еділ, Еділдің жағасындағы жаңағы бізге белгілі печенектермен соғысты баяндалған еді. Одан кейін оғыздар Каспий теңізінен Испиджабқа дейінгі аралықта 9-шы ғасырда сонымен өзінің мемлекетін құрады. Испиджабты білеміз, бұл қазіргі оңтүстік Қазақстан Сайрам, иә Сайрам деп аталады, Шымкент қаласына жақын маң. Одан кейін бұл мемлекетте сонымен оғыздардың құрылғаннан кейін, бірақ ішкі жағдайларда тұрақты болмады. Себебі әскери қолбасшы болған Дукаттың ұлы Салжұқ әкесінің орнына қолбасшы болғаннан кейін мына оғыз жабуымен тіл табыса алмайды. Яғни бұл ескі оғыздарда ең жоғары бірінші жабуы болды. Оғыз жабуымен тіл табыса алмайды да бас қала Янкентекті тастап өзінің қарамағындағы адамдармен 985 жылы қаласына кетіп қалады. Міне осылайша ол жаққа кетіп қалғаннан кейін Салжұқ бірнеше өзінің жақтастарын жинап әскер жасақтап өзінің мемлекетін өзі қарсы шығады. Сөйтіп міне осындай жағдай мемлекеттің ішкі жағдайын әсер етті. Бұл кезде әсер жатқан оғыздарға көрші қыпшақтар, күшейіп келе жатқан қыпшақтар да ауыл соғыс ашып тұрады. Сөйтіп 11-ші ғасырдың 2-ші жылдан бастап күшейген қыпшақтар оғыздарды екі ығыстыра бастайды. Сырдария, Арал бойынан біржолата ығыстырады. Сөйтіп олардың қысымына шыдамаған оғыздардың бір бөлігі Еуропаға, Кіші Азияға бір бөлігі, енді бір бөлігі Қарахан мемлекетінің қарамағына. Тіпті бір бөлігі Қорасан Салжұқтарында қарамағына кіреді. Енді қалған бөлігі сол қыпшақтардың қарамағында қалып қояды. Қоғамдық құрылыс туралы қысқаша айтып кетсек, жабуы басқарды мемлекетті,
Мұнда да бұрынғы түркі мемлекеттерінің дәстүрі жалғасып, билік мұрагерлік жолмен берілді. Жабудың Инал деген мұрагері болды. Және тағы да айтып кету керек, сол Иналды атабектер деп сайланып қойған белгілі бір, сол қоғамдағы белгілі бір беделді көпті көрген атабектер құрмеледі. Жабудың әйелдерді мемлекеттік саяси істерін араласып отырған және оларға қатын деген атақ берген. Яғни бұл қазіргі түркі халықтарына да кездесетін жаңалық құрметті атақ. Оғыз қоғамы әскери демократияға негізделді. Оның дәлелі мынау сюбашы деп аталатын әскери адамның да қоғамдағы рөлі жоғары болды. Жабудың күл еркіндер деп аталатын кеңесшілері болып отырған. Енді осы жаңағы бір сөзді айтып кеттім. Ялтиген туралы, яғни астанасы деп айттық қой. Орта Азия мен Шығыс Еуропаға, Орталық Азияға баратын үлкен сауда жолы болған белгілі керуендер, соның бойында орналасқан Ялтиген осы оғыздардың астанасы еді. 10-шы ғасырда астанасы болды. Қазір сол қаланың алдарымызда қалған орны. Жанкент қорғаны қазіргі кезде республикалық сипаттағы үлкен институт саналады. Республикалық қорғауға алынған Қазалы ауданы территориясына өркендеу ауылдық округінің орталығына жатқан биік төбе осы қорғанның орны еді. Сонымен бұл Ялтиген қаласы 14-17 ғасырларда өмір сүрген 7-14 ғасырларда өмір сүрген үлкен жаңағы кім айтпақшы Әбілғазы Баһадүрдің айтуынша оғыз еліне жүздеген жыл астана болып келген Сыр өзенінің бойында тұрған үлкен мұра еді дейді Жанкент қаласы. Жанкент қаласын зерттеу бойынша айтып кетсек, ең бірінші бұны Лев зерттеді археолог. Одан кейін оған дейін Верещагин, 1968 жылы Верещагин зерттеген. Сол сияқты Толстовтың бастаған археологиялық экспедициясы Хорезм археологиялық этнографиялық экспедициясы зерттеу жұмыстарын жүргізген. Сол зерттеу барысында бұл қаланың орта ғасырлардағы дамыған мәдениеті, материалдық мәдениеті дамыған қала екенін дәлелдейтін материалдар табылды. Атап айтсақ, мынау кірпіш күйдіретін, көзе сауыт күйдіретін, сол сияқты әдемі көркемделген глазур шыныларын жасайтын шеберхананың орындары, глазур қорытатын пештің қалдығы және ірі араб әрпімен жазылған кірпіштер табылған. Мінекей осындай қазіргі жағдай, қазіргі кезде бұл қала сол қорғауға алынып зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатқан қалашықтың бірі болып саналады. Келесі бізде мәселе Қарахандар мемлекеті. Қарахандар мемлекеті туралы сөз жалпы мәлімет бар. Сонымен бұл Қарахандар 10-шы ғасырдың ортасында Жетісу аумағында Шығыс Түркістанның Қашқардың бір бөлігінде бір бөлігіне созылып жатқан мемлекет болды. Яғни орталығы Баласағұн қаласы болды. Нақты да оның алғашқы кезеңіндегі мемлекеттің алғашқы дәуірлері туралы деректер аз, сақталмады десе де болады. Және Қарахандар туралы деректер қатты аңыз сипатында болып келеді. Бірақ оның алғашқы даму кезеңі қарлұқтармен тікелей байланысты. Яғни қарлұқтардың құрамындағы кірген жікіл және яғма тайпаларымен тікелей байланысты. Енді мына айтып өту керек, балалар бір деректерде шігіл дейді, бір деректерде жікіл дейді деп деседі. Алдарыңызда міне территориясы, міне Қарахан мемлекетінің, енді айтып кетсем, мынау Балқаш көлі, иә, міне қараңыздар. Балқаш көңілі, яғни қазіргі Жетісу. Балқаш көңіліне мінекей былай қараймын, іле кетеді, лепсі, жеті өзенді білесіздер ғой. Осы Жетісудың осы мал төмен жаңа Балқаштың оңтүстігінің барлығы Қарахан мемлекеті болды. Қарахан мемлекеті. Қазіргі Талдықорған облысы, Алматы облысы қараңыздар мемлекет. Таразға дейін, осы оңтүстік Қазақстанға дейін, иә? Осының барлығы Қарахан мемлекеті осы кезінде керіліп тұрған кезінде. Енді міне қараңыз, мынадай уже қазынелері көрініп тұр қалалары. Баласағұн қаласы міне орталығы. Қазіргі бұл да оңтүстік Қазақстан территориясында орналасқан. Бірақ өкінішке орай Баласағұнның қазір орнында жоқ, иә?
көрші мемлекеттері мынада көрсетіліп тұр, міне оғыздар беріліп тұр мына жақта, аймақтар жазылып тұр. Қазір міне барысында айтамын, сабақ барысында, оны кейін қарай мына басқа елдерді жаулап алу туралы. Сонымен бұлардың жалпы тарихында Қарақа мемлекетінің құрылуында жаңа айтқан қарлық билеушісі Испиджабты билеп тұрған Білге Қадыр хан, содан соның ұрпақтары осы Қарақаның хандығының негізін салушылар болып келеді. Сол кезде бұларға саманилерде Испиджабқа, яғни соғыс ашып тұрады. Білге Қадыр хан өлген соң оның екі ұлы билікті бөлісіп, Базар Арыслан хан баласағынды, ал оғыл шақ Таразды билейді. Сөйтіп 890 жыл Таразды саманилік Исмаил ибн Ахмад басып алады. Бұдан кейін самани жағына қауіпті сезген ол оғыл шақ Қашқарға баруға мәжбүр болады. Сол жақта ол күш жинап саманиларға қайтадан шабуыл жасайды. Яғни Қарақан мемлекетінің құрылуында осы алғашқы кезеңдердің өзі сыртқы саманилермен күреске толы болды. Сонымен Қарақан мемлекетінің негізін салушы бұл Сатық Боғрақ хан. Енді осы жерде бір нәрсені айтып кеткім келіп тұр, балалар, Боғрақ хан, Арслан хан деген сіздер титулды естисіздер. Бұл титул, балалар. Яғни бұл Боғрақ хан жаңағы басында айттым ғой, жаңа негізгі тайпасы жікілдер және яғмалар деп. Солардың тотеміне байланысты шыққан ғой, соған байланысты Боғрақ хан және Арслан хан деп айтады. Қазір қоғамдық сұхбатта тағы бір сұрақ түсіндіріп сіздерге, бұл сонымен бұл титул. Сатық Боғрақ хан саманилердің қолдауымен немере ағасы хандықтардың бір бөлігін билеуші оғыл шаққа қарсы шығады да оны талқандайды. Сөйтіп Тараз бен Қашқарды бағындырады. Бұл 10-шы ғасырдың екінші жартысы еді. Одан кейін өзін қаған деп жариялайды. Осы уақыттан бастап 1942 жылдан бастап бізде бұл Қарахан мемлекетінің басталу кезеңі саналады. Сатықтан кейін Мұсаға көшет билік оның баласы. Одан кейін Мұсаның кезінде ол 960 жылы исламды мемлекеттік дін болып жариялайды. Астанасы Қашқар қаласы. Қашқар бұл шығыс Түркістанда орналасқан қала. Яғни Қытайға. Екінші баласы Сатықтың Сүлеймен іліп баласағында үйленеді. Мұса өлгеннен кейін оның жоғарғы қағанаты оның баласы Әли Арсланға көшті. Енді қараңыз, Арслан деген титулға көшті. Жаңа Боғрақ хан еді, енді Әли Арслан, Арсланға көшті. Оның енді екінші жерінің орталығы Қашқар болады. Сөйтіп ол Тараз бен баласағында билеушісі болады. Мына жерде қысқаша тағы да естеріңді сақтау үшін міне осыны түсіріп алыңдар. Саяси тарихы бойынша Боғрақ ханның уақыты, Мұсаның билеген уақыты, Әли Арсланның билеген уақыты, одан кейін Хасан Боғрақ ханның билеген уақыты тұр. Және Хасан Боғрақ ханның баласы Жүсіптің қай жерлерді жаулап алғаны және Әли Арсланның жорықтары. Мына жерде Мауреннахрға жорықтар, жорыққа шығатылар 10-шы ғасырда 996 жылдары. Мауреннахрды өзіне түгелдей қарата. Мінекей Мауреннахр мына жерде, мына жерде мына төмен қарай тұр балалар. Мына жерде мысалы Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан болса мынаның аралығында. Бұл Өзбекстан жерінің бәрі, Өзбекстан жерінің барлығы Тәжікстанның, Қырғызстанның бір бөлігі Мауреннахр болып. Оның астанасы Самарқан еді. Бұл мемлекетті жаңағы саманилер келеді ғой. Солардың басып алады осы кезде. Тамағы жаңағы қарахандардың қолына көшеді. Сонымен жаңағы айтқандай Қарахан мемлекетінің саяси тарихы әсіресе мына 10-шы ғасыр бойы әулеттік талас тартысқа толы болды. Екі әулет Әли Арслан мен Хасан Боғрақ хан ұрпақтары арасындағы күрес болды. Алғашында Әли Арсландар жоғарғы болады, билікте болады, кейін Хасан ұрпақтары билікте келеді. Неге сонымен қатар мына жерде саманилердің қайта қайта жорыққа шығуы қарахандарға. Бұл да бұлардың арасындағы жаңағы алауыздығынан сайын ушықтырды. Себебі саманилер осы әулеттік талас тартысты пайдаланып отырды.
Қарахан мемлекетіндегі мына жерде үлестік жүйеде құрылған мемлекет, иә, оны да ихта деп айттық қой, айтамыз қазір, мен тоқталамыз. Ихта яғни жер иелену түрі, иә, сол үлестік жүйеде құрылған Қарахан мемлекеті кейін осы саяси тарихқа барысында шығыс және батыс иеліктерге бөлінеді. Бұған да сол жаңа айтып отқан ішкі талас-тартыстар еді, әсер еткен. Жетісу мен шығыс Түркістан шығыс иелігіне, мауреннахр батыс иелігіне кірді. Шығыс иелігінің саяси орталығы баласағына жақын маңдағы орда болса, содан соң Қашқар болса, батыс иелігінің орталығы Үзгент болды, кейін Самарқанд болды. Екі ел бертіндеме жеке жеке мемлекетке шығыс және батыс қағанаттарға бөлініп кетті. 11-ші ғасырдың 40-шы жылдарына қарай саяси аренаға Ибрагим ибн Насыр көтеріледі. Ол Али тегін балаларына қарсы күресте табысқа жетіп, Тамғаш Боғра хан атағын қабылдайды. Сөйтіп 1040-шы жылы осы билеуші Ибрагим ибн Насыр мауреннахрдың толық қожасымен болады. Оның тұсында Қарахан мемлекеті екі айтқан қағанатқа, шығыс және батыс қағанаттарға бөлініп кетеді. Ибрагим Тамғаш Боғра хан батыс қағанаттың астанасын Үзгенттен Самарқандқа көшіріп, Ферғанадағы өз иеліктерін қосып алады. Қарап отырсақ, балалар, Қарахан мемлекетінің саяси тарихында осындай шымшытыра оқиғалар өте көп болды. Оны ертең семинарда тағы да талдайсыздар, оның бәрін тоқтамай ақ қояйын. Ең соңында жалпы осы өзінің мемлекеттің жаңағы құлдырау шегіне айтатын болсақ, ішкі талас басты рөл атқан. Мемлекеттің құлдырауында, яғни 13-ші ғасырдың басында құлдырайды және қарақытайлар, наймандар және хорезмдіктердің күрестері Қарахан мемлекетінің құлдырауына алып келеді. Қоғамдық қосын айтатын болсақ, жікіл және яғма тайпалар негізгі рөл атқарды. Жікілдің тотемі арыстан болғандықтан одан шыққан хандар жаңағы арыстан атағын иеленді. Ал яғма тайпасының тотемі бура болғандықтан олар оның әулеттері Боғра хан деген сөз қосылды. Яғни бура деп отырмыз, кәдімгі түйе. Сол тотемі, яғни осындай әр тайпаның өзінің қабынатын жауынгерлері болған жануарлар. Орта Азиядағы мемлекеттердің қоғамдық қосының әсері болғандығын да ескерген жөн. Яғни Орта Азияда сол кезде мұсылмандық ислам дінін қарайды. Қарахан мемлекеті де ислам діні орнығады. Отырықшылық, егіншілік оқытудың негізі Саманилар тұсында қолданылған құрылымдар сақталды. Мұнда бұрынғыша қоныс және қала басшылары, мехтарлары, әкімдер, раистар деп аталды. Сонымен бірге ілік хандары, сахиб, барида деген сияқты жаңағы лауазымдар, қоғамдық мемлекеттік қызмет атқарушылары болды. Қаржы салық ведомствосы деген сияқты, мәліметші қызмет, мәліметшілік қызметтер деген сияқты, почта бастықтары деген сияқты лауазымдар сақталған бұрынғы Орта Азиялық мемлекеттердегі. Жоғары үкімет билігі ханның қолында болды, қағанның. Бұнда да оғыздар сияқты екі қағанаттарынан сақталып келген билік мемлекет мұрагерлік жолымен берілді. Хан кеңесшісі қызметін уәзірлер атқарып келдім және мұндағы бір ерекшелік жер иелену түрі болды ихта, иә, ал оны иеленуші ихтада деп аталды. Ихтаның мәні оны алған адамдар ол жерде отырған қарапайым халықтан алым салық жинап ханға әскери қызмет етуге міндетті болды. Сонымен қатар вақыттық жер деген болды, яғни дінбасылар мен әскер басыларының жерлері. Бұл жерлерден салық діннің жерлерінен дін иелерінің жерінен салық алынбады. Содан кейін осы Қарахан мемлекетіне қанаудың бір түрдесі де болады, рекомендация деген болды. Оның мәні әлсіз адам өз есіндегі жерді күштінің қамқорлығына береді де, сол күшті адам соны қорғауға керек болды. Бірақ оған сонымен қатар сол әлсіз адам сол күшті адамның жаңағы әлеуметтік жағынан қоға тұрған адамға салықпен жаңағы қамқорлығын салықпен өтеп отырды. Сонымен қорытындылай келе айтарымыз, оғыздар және қарахандар мемлекеті 9-10-11 ғасырларда өмір сүрген мемлекеттер. Бірінші оғыз мемлекеті, одан кейін билікке қарахандардың тарих сахнасына қарахандар көтеріледі. Оғыздардың қарлықтарымен қимақтарымен одақтасып ханғар печеттерді жоя отырып, өзінің қолыстардың төменгі және Орал Арал өңірінде өзінің мемлекетінің құруы бұл 9-шы ғасырда жүзеге асты.
сонымен каспий теңізінен бастап каспий жаққа дейінгі жер оғыздардың мемлекетіне қарады. Ішкі шиеленістердің нәтижесінде ыдырап кетті деді, және оған қыпшақтардың шапқыншылығының әсері болды деді негізгі саяси тарихында. Қарахан мемлекетінің саяси тарихында бұған дейінгі түрік мемлекеттері сияқты өзінің қалыптасу, даму және құлдырау кезеңдерінен бастан өткерді. Негізгі елін қалушы Сыдық Бабырхан болды. Саяси тарихында әулеттік қарыстар жиі болды. Бір ерекшелігі жер үйленудің түрі ихта деген болды. Үйленше ихтада деп аталды. Отырықшылық қалалық мәдениет дамыды. Исламдану үрдісі басталды қарахандар кезеңінде. Және қарахандар дәуірінде материалдық және рухани мәдениеті жоғары дамыды дейміз. Неке бекіту сұрақтары ұсынылып тұр, осы сұрақтарға жауап бересіздер. Жақсы, осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.